Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз Oral B танысамыз. Міне. Біздер не тіледі? Дырылдайды, тісті тазартады. 2 сағат зарядталады. Жоқ, 16 сағат зарядталады, бірақ 8 күнге жетеді, яғни күн сайын 20 минуттан пайдаланып тұрса. Әр түсті 30 секунд тазалап тұру керек. Oral-B-ден алдым, бағасын мен ұмытып қалдым, шын айтсам, ренжімесеңіздер. Ну, кешіріңіздер, бірақ 17 мың ба, сондай қалдым. Мынандай заряд кісі бар, насад кісі де болу керек деді инструкцияда, бірақ инструкциясы сондай кітапша. Так. Инструкциясын көрсеткім келді, бірақ жай ғана кітапша, қазақша, орысша, ағылшынша, басқа тілдерде жазылған не деген. Так, мына жерде Time Pro деген бар. Бұл енді айтпақшы мынау алынады. Так, міне осылай алынады, жайлап осылай жуып жіберуге болады. Мына жаққа су тигізуге болмайды. Так, міне осылай зарядтап қоюға болады. Міне тіпті зарядтап қоюға болады, бірақ су тигізбеу керек. Немесе 16 сағат зарядтап, 8 күнге жетеді деп отыр. Жарамдылығы 2 жыл деп отыр. Жоқ, 2 жыл емес. 6 айға дейін ба? 3 ай сайын насадын ауыстыру керек деп отыр. 3 ай сайын айтпақшы. Бірақ мен оны 1 жылдай не дейтін болармын, себебі енді осындай бағаға алып мен оны 3 айдан кейін басын ауыстырып тұрмын. Мен насадын сататынын білмеймін, себебі сатқанын көрген жоқпын. Бірақ іздеп көрсек мүмкін табармыз. Және Oral-B компаниясы басқа брендтерден салуға рұқсат бермей отыр, өте қауіпті деп отыр. Соғанда мән беріп кетейік. Техника туралы компьютер шығарар едім, тек өзім алғандарын шығарып жүрмін енді. Біліп жүрімге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш, мен қысқа нұсқа таныстырдым деген ойдамын. Сіздерге сатып алуға кеңес беремін, электрический, тоқсыз, міне осылай сізді тазартуға болады. Яғни мынау дырылдайды ғой, үшін ба туда суда туда айналып жатады, былай туда суда емес, бір қалыпты. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.